Мен Ұлан каналыма қош келдіңіздер. Енді сіздерге айтайын дегенім Шыңғысханның шыққан тегі жайында. Енді қазіргі кезде қоғамда бұл тақырып көп айтылып жүр. Шыңғысхан қазақ па жоқ әлде моңғол ма деген сөздер көп айтылады. Жақында маған бір бала келіп айтады: Шыңғысхан ешқандай да моңғол емес, Шыңғысхан қазақ қой деген сияқты кәдімгідей өзінің мәліметтерімен айтады маған. Бірақ мен ештеңе демедім. Енді кішкентай балалардың өзі жаңағындай Шыңғысханға байланысты өздерінің ойларын айтып, өздерінің білетін ақпараттарын айтқан кезде менің айтпай кеткенім енді дұрыс болмас. Сондықтан өзімнің білетін ақпараттарымды да осы Шыңғысханға байланысты айтқанды жөн көріп отырмын. Енді жеке өзімнің білетін ақпараттарымды айтайын. Мектеп бітіргеннен кейін 2012 жылы осы Алматыға оқуға түстім. Және де Алматыда бір ақсақалмен жақсы араласатынбыз екенбіз. Әсіресе мына тарихқа байланысты мәліметтер айтқан кезде ол кісінің тарапынан кәдімгідей тарихты терең білетін қария ғой. Сол кісінің әңгімелерін көп естідім негізі. Сонымен бір күні екеуміз әңгімелесіп отырып, әңгімеден әңгіме шығып Шыңғысхан туралы айтты ол кісі. Мен ол кісіні мұқият тыңдап отырдым. Ол кісінің айтуы бойынша кішкене жастау кезінде бір күні Шымкентке қонаққа бардым дейді. Жаңа кісінің айтысы. Сонымен қонаққа бардым. Бір қарияның үйіне барған екен қонаққа. Мен сіздерге айтып отқан ата ол кезде жас болған. Шымкентке қонаққа барып, жаңа Шымкенттің қариясы Шыңғысхан туралы айта бастады дейді. Енді әңгімелесіп отырып. Сол кезде арғы бөлмеге кіріп кетті дағы қалың матаға оралған кітап алып келді дейді. Осындай қалың кітап екен, және де ескі кітап екен дейді. Жаңа матасын ашып, кітаптың парақтарын парақтап отырып ашты дағы Шыңғысханның ешқандай да моңғол емес екенін, оның шыққан тегі түркі екенін айтты дейді. Бірақ ол кітаптың атауы қандай екенін және де ол кітаптың авторы кім екенін айтпады дейді. Сонымен қайта матаға оратты, басқа бөлмесіне қайтадан апарып қойды дейді кітапты. Бірақ ол кітаптың атауын және авторын білмеймін деп жаңағы ата өзінің әңгімесін айтып отыр маған. Және де маған айтты, Қазбекбек Тауасарұлының кітабын сен оқып көрші деді маған. Осы Шыңғысханға байланысты. Сонымен ол кезде мен Шыңғысханға байланысты ақпараттар білмеймін онша. Сонымен жарайды ата дедім дағы, кейін сол кітапты іздестіре бастадым. Сол кітапты іздестіріп, ақыр соңында сол кітапты тауып, сол кітапты оқи бастадым. Сонымен Шыңғысханға байланысты ол жерде мәліметті өз көзіммен көрдім. Ол кітапта Шыңғысханды Жалайырдың 25-ші ұрпағы деп жазады. Және де Жалайыр тайпасынан соның ішінде Андас руы деп жазылған мәлімет бар екен. Және де енді Қазбекбектің кітабы ол түпті қияннан өзіме шейін деген кітабы ғой. Негізі қазақ шежіресінің ішіндегі ең көне кітап болып есептеледі. Сонымен қатар бұл кітап 1776 жылы жазылған болады. Ол кітапты жазған негізі Қазбекбектің өзі емес, оның атасы Матай би болатын. Енді Матай деген тауды өздеріңіз де білесіздер ғой. Мына Жетісу облысы Шаған тауы бар ғой. Шаған тауының оңтүстік аймағына қарай Матай деген тау әлі күнге дейін бар, иә. Және де сол Матай тауы осы Қазбекбектің атасы Матай бидің құрметіне аталған. Сонымен жаңағы кітапты оқыған кезде расымен таңғалдым негізі. Ол кітапта Жалайырдың 25-ші ұрпағы деп Шыңғысханды анық жазған. Сонымен сіздерге өзімнің қосымша білетін ақпараттарымды айтайын. Өздеріңіз білесіздер, енді Шыңғысханның жалпылама билік еткен жылдары, сосын қай жылдары өмір сүрді, оны айтпай-ақ қойын, өздеріңіз де оны жақсы білесіздер ғой енді. Енді мен бір мәліметтерге тоқталғым келіп отыр. Шыңғысханның жан досы және де қас жауы дейді Жамұқайы, шыққан тегі Жалайыр.
Одан кейін Шыңғысханның оң қолы Мұқылай, ол да жалайыр. Маған бір кісі Мұқылай жалайыр емес деп сөз таластырған негізі. Бірақ мен ары қарай ол кісімен сөз таластырмадым. Себебі кез келген мәліметті алып қарасаңыздар да деректерде анық жазылып тұр Мұқылайдың жалайыр екені. Одан кейін Сүбедей Баһадүр, енді Сүбедей Баһадүр жалайыр емес, дегенмен де шыққан тегі түркі. Негізі Сібір аймағынан келген Сүбедей Баһадүр өте мықты қолбасшы болған. Шыңғысханның уәзірлерін алып қарасаңыздар да, Шыңғысханның жеке қолбасшыларын алып қарасаңыздар да, барлығы түркі тайпаларынан шыққан. Барлығы түркілер негізі. Және де Шыңғысханның балаларының аттары, Жошы, Шағатай, Үгедей, Төле, оның немерелері өздеріңіз білесіздер, Орда Ежен, Берке, Бату. Одан кейінгі басқа да немерелер бар, Құбылай, Арықбұғы, мысалға Мөңке. Оның барлығы түркінің аттары. Ешқандай ол жерде моңғол аттары жоқ. Барлығы түркі халқының аттары. Бұл жерде бір таңғалатын нәрсе, тағы да мысалға Алтын Орда мемлекеті бар ғой, 1242 жылы Бату ханның құрған мемлекеті. Сол Алтын Орда мемлекетінің 90% қыпшақтар. Өздеріңіз ойлаңыздар, 90% қыпшақтар. Қыпшақтар түрік халықтар ғой. Сонда тек қана билеушісі моңғол болады да, қалғанның барлығы түркі халқы бола ма? Енді былай ақылға салып ойланғанның өзінде қисынсыз мәлімет қой енді. Дегенмен де әлде де осыған байланысты мәліметтер жеткіліксіз болып тұр ғой енді. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Шыңғысхан, қазақ деген сөзді қолдамай ақ қойыңыздар. Түркі ме, жоқ әлде моңғол ма? Міндетті түрде ойларыңызды комментарийге жаза кетсеңіздер. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.